Архадағы әлеумет, армысыздар, эфирде постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеуханқызы. Бүгін 25 мамыр, әдетте мектептерде соңғы қоңырау күні. Дей тұрғанмен биыл оқу жылы 31 мамырда аяқталады. Оқу жылы аяқталуға санаулы күн қалған. Бүгінде аттестациялау бағытындағы істермен ұлттық бірыңғай тест тапсыру науқаны жайында. Бүгінгі хабарымызда сөз етейік студиямыздың қонағы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Әдекенова Бақтыгүл Науқанбайқызы. Бақтыгүл Науқанбайқызы, студиямызға қош келіпсіз. Бақтыгүл Науқанбайқызы, енді биылғы жылы міне оқу жылының аяқталуына қатысты да өзгерістер бар. Оқу жылының ұзартылуы мектеп бағдарламасына, мынау білім беру сапасына қаншалықты әсерін тигізді? Биылғы жылы білім саласындағы өзгерістің бірі ол оқу жылының 2 аптаға ұзартылуы. Негізгі мақсаты осы оқушылардың күнделікті сабақтарын қысқарту, күрделі тапсырмаларды қайталау мүмкіндік беру, және сонымен қатар алдыңғы уақытта біз енді білім сапасын жақсартуға үлесін қосатын білдіреміз. Енді оқу ағарту министрлігінің бұл бұйрығы бойынша биылғы жылы 31 мамыр оқу жылының аяқтауы күні боп саналады. Сол күні бүкіл сабақтар бекітілген кесте бойынша өткізіледі. Күнің соңында оқу әр сыныптарда сынып сағаттары өтеді. Сол сынып сағаттарында оқу балаларға енді оқу жылын аяқта қортындылары шығарылады. Балаларға жазғы демалысқа бағытталған нұсқаулықтар, және енді осы демалыс күндері қауіпсіздік ережелері туралы қалай сақтау керекін айтылып кетеді. Сонымен қатар балаларға енді жазғы уақытқа арналған әдебиет тізімі беріліп, тағы да басқа мәселелер қарастырылады. Соңғы қоңырау күні нақтыланды ма? Соңғы қоңырауға арналған салтанатты жиындар туралы, өткізу туралы мектептер осы ата-аналармен бірлесіп, бірге шешім қабылдайды. Сол енді 11 сыныпты түлектердің жалпы орта білім туралы аттестаттарды табыстау біз енді осы мектеп қабырғаларында өткізуге ұсынып отырмыз. Бұл іс-шаралар осы 20 мен 22 маусым аралығында өтеді. Әрбір мектептер осы өздері қайтадан айтып кеткен ата-аналарымен бірге осы шешімдерді қабылдайды. Біз енді 11 сыныптар түлектеріне басымдық береміз. Олар енді осы енді мектепке енді қайтып келмейді. 9 сыныптар енді көбілері енді өз оқуларын 10 сыныпта жалғастыруға байланысты. Олар енді өздері ата-аналармен бірлесіп өздері шешеді. Но негізі 9 сыныптың аттестаты да 11 сынып аттестаты барлығы міндетті түрде мектеп қабырғасы салтанатты түрде сол жерде өту керек. Сонда біз ұсыныс беріп отырмыз бүкіл мектептерге, ата-аналарға. Айтып кететін мәселем бұл жерде енді оқу жылын аяқтау байланысты осы аттестаттарды беру енді әртүрлі шараларға біз енді қаражат жинауға, ата-аналарға да, мұғалімдерге біріншіден енді сонан кейін ата-аналарға айтып кететініміз тыйым саламыз. Тек қана осы шаралар емес, сонымен қатар күрделі жұмыстарды өткізу, сонан кейін сынып жөндеуге, мектеп жөндеуге, сынып жөндеуге, жөндеу жұмыстарын ақша жинауға болмайды. Болмайды. И енді әртүрлі осы жабдықтар алады, жаңа оқу жылына деп. Сондай мектеп әкімшілігіне, мұғалімдерге сыйлықтар беруге болмайды. Соған біз енді қатан ескертіп отырмыз. Осы ата-аналар, мұғалімдер осы ережені сақтап, ешқандай осы бұйрықтың орындалуын толығымен енді қамтамасыз ету керек деп біз ескертеміз. Бақтыгүл Науқанбайқызы, биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша қанша түлек бұл ретте 11 сынып оқушысы мектепті тәмамдағалы отыр?
тоғыншы сынып оқушылары да бар, мектеппен? Енді жалпы айтсақ, енді осы оқу жылын аяғында мектеп, облыс мектептердің оқушылар саны 172 мыңнан астам. Оның ішінде 11-ші сынып бітіретін түлектер 7 мыңнан астам. Оның ішінде 147-сі алтын белгіге үміткерлер, 412-сі үздік аттестатқа үміткерлер. 9-шы сынапты бізде енді 11-ші 11 мыңнан астам бала бітірген деп отыр. 891-і үздік аттестатқа үміткерлер. Осы түлек 9-шы 11-ші сынып емтихан кезеңдері 19-шы маусымға шейін өтеді. 9-шы сыныпты бітірушілер 4 емтихан тапсырады, 11-ші сынып түлектері 5 емтихан тапсырады. Бұл аттестация алу үшін? Ол вот это... Мектепті тәмамдаған жайында? Да, ол аттестация, енді аттестаттарын алады, сонан кейін енді уже 11-ші сынып ОБТ-ға қатысады, ұлттық білімқа тестілеулерін тапсырып, жоғары оқу орнына, немесе колледждерге түсуге болады. 9-ші сынып оқушы бітірушілер 10-ші сыныпқа барады, немесе колледждерге оқуын жалғастыруға мүмкіндіктері бар. Хабарымызды одан жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда мектепті тәмәндау барысындағы жоспарлы жұмыстар, ұлттық бірыңғай тест тапсыру науқаны жайында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Әдекенова Бақтыгүл Науқанбайқызы. Биылғы жылы мынау ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты қандай да бір жаңашылдық, өзгерістер бар ма, қосымша пән қосылып отыр ма? Ұлттық бірыңғай тестілеу айтып кетсек, онда өзгерістер ешқандай биыл күрделі өзгерістер жоқ. Өздеріңіздер білетіндей, тестілеу жылына 5 рет өтеді, 12 реті осы жазғы уақытта өтеді. Осы жазғы уақытта тапсырған тесттің нәтижесі біздің түлектеріміз білім беру грантына, конкурсына пайдалануға болады. Сонымен қатар ұлттық бірыңғай тестілеуді тек қана біздің биылғы жылдың түлектері ғана емес, осы колледждің бітіру түлектері және өткен жылдары жоғары оқуға түсе алмаған жастар тапсыра алады. Жалпы біздің биылғы түлектердің арасынан 5635 бала тестілеуге өтініш берді. Өтініштер қабылдау уақыты осы 28 сәуірден бастап 14 мамырға шейін өтті. Енді тестілеу уақыты 16 мамырдан 5 шілдеге шейін өтеді. Тесттер бойынша ешқандай өзгерістер жоқ. 3 міндетті пән, 2 профильдік пән тапсырады. Профильдік пән туралы айтып кетсек, осы информатика мұғалімдер даярлау, ақпараттық технологияларға дінінде осындай мамандықтарды таңдаған түлектеріміз биылғы жылы бірінші рет бұрын математика пәнін тапсыратын. Қазіргі таңда информатика, математика-информатика деген комбинацияны таңдайды. Биылғы жылы енді информатика пәнінің тесті бойынша бірінші рет сұрақтар енгізіліп отыр. Осы ұлттық бірыңғай тестілеуге. Біздің енді түлектеріміз енді облыс бойынша бізде екі тесттік орталық бар. Біреуі Қарағанды қаласында, біреуі Балқаш қаласында. Барлық тесттік орталықта бізде енді жаңа керекті жабдықтармен қамтамасыз етілген. Ұлттық бірыңғай тестілеу рәсімі заманауи прокторинг және бейне бақылау жүйесімен қамтамасыз етілген, барлық электрондық форматта өтеді. Сонымен қатар әрбір тестілеуші бір компьютер, екі бейне камерасымен қамтамасыз етіледі. Сол барлығы осы ашық түрде өтеді. Тестілеу барысын ата-аналарда бағдарлай алады ғой. Бағдарлай алады, жылдағыдай өздері осындай видео түсірілім арқылы ата-аналар барлығы көре алады.
балалардын калай тапшырып аткандарын. Энди тест тапшыруу убактына катышты сондай өзгерүштөр жок. Убактылыгына эч кандай башка өзгерүштөр жок. Миндеттүү түрдө осы жалпы мурункудай эрежелери боюнча тапшыра берет. Энди кандай да бир тапшыргандан кийин дереу натыйжеси чыгат го. Сол кезде кандай да бир суроолорго катышты тест тапшыруучу талапкердин көңүл толтурмайтын күмәнді жагдайы болса, ол кайтадан апелляцияга берет. Дер кезінде сол жерде апелляцияға беріп, сол жерде сұрақтары болса, сол жерден шешеді. Бақтыгүл Науқанбайқызы, биылғы жылы айтып өттіңіз, 9 сыныпты да тәмамдағалы отырған оқушыларымыз бар деп. Олар мектепте де оқиды, жылдағы үрдіспен, немесе колледждерге де барып, білімдерін жетілдіре алады. Осы бағытта айтып өтсеңіз. Энди айтып кеткенде, энди 9 сыныптарды бизден 15 миңден астам бала бүтүрүн деп атыр. Энди олардын мүмкүндүгү 10 сыныпка баруу мүмкүндүктөрү бар, колледжге барууга тандайт. Энди колледж тандаган балалар өтүнүштөрүн 25 маусымдан башталады, мүмкүндүк бар тапшырып, область боюнча бизде 55 колледж жұмыс істейді. Оның ішінде 97 мамандық 114 біліктілік бойынша оқытады. Биылғы жылы енді мемлекеттік білім беру тапсырыс аясында 8089 орын бөлінген. Оның ішінде 80% немесе 6470 орыны 9 сынып бітірген түлектерге арналған. 9 сынып оқушылары Тегін оқиды, вот сосында 6000-нан астам орын беріліп отыр оларға. Енді 25 маусымдан енді өтініштерін береді. Құжаттарды колледжге барып тапсыруға болады, немесе электрондық үкімет ЕГОВ веб-порталы арқылы тапсыруға болады. Сонымен қатар біздің колледждарымызда уже 3-ші жыл My College деген платформасы жұмыс істейді. Бұл платформа бойынша жыл бойы балалармен осы түлектермен профориентация дейміз ғой, сондай жұмыс өткізеді колледждар. Сол платформада тестілеу өтіп, балалар өз қандай мамандыққа бейімдеу бар ол өздерінің мүмкіндіктеріне қарап, сол платформада да олар өз өтініштерін қалдырып, алдын ала со жерден өтініштерін беруге болады. Енді колледжге түсу үшін оқушыларымыз тест қандай да бір емтихандар тапсырады ма? Жоқ, тек қана осы аттестаттың орта балын санап, кімде ең орта аттестатына орта балы жоғары түлектер осы гранттарға түседі. Былтырғыдай жалпы бұрындағыдай 9 жылдық білім деңгейі қандай сол бойынша іріктеу? Сол бойынша, сондықтан бұл жерде біздің түлектеріміз осы оқу процесінде осындай жақсы емтиханды жақсы тапсыруға, аттестаттары жақсы болуына тырысып, енді колледжге грантқа түсіп кетуіне. Да, колледжге грантқа түсуге енді мүмкіндіктері бар. Бақтыгүл Науқанбайқызы, енді 1 сәуірден бастап 1 сыныпқа оқушыларды қабылдау үрдісі де электронды форматта жүргізіліп жатыр, осыған қатысты тоқталып өтсеңіз. Қандай құжат өткізу керек? Кімдер өтініш бере алады? Енді 1 сыныпқа қабылдау біз енді барлығымыз білетіндей, бір алдын ала жұмыс өткіземіз. 1 сәуірден бастап бұл науқан басталды. Енді бітетін кезеңі 1 тамызға шейін. Сондықтан біз енді ата-аналарға айтып атырмыз, ұзартпай осы өтініштерін уақытылы беріп, осы 1 тамызға шейін бізде осы қаншама 1 сыныпқа келген балалардың тізімін анықтап, осы сыныптарға бөліп, оның ары қарай қаражатын түгел қарастыруымыз керекпіз. Сондықтан ата-аналар құжаттарды E-білім ал және E-gov электрондық портал арқылы беруге болады. 1 сыныпқа осы жылы 6 жасқа толған және ағымдағы күнтізбелік жылы 6 жасқа толған балалардың 1 сыныпқа қабылдаймыз. Соны енді ата-аналарға біз тағы да ескертеміз. 90-ның 31-не шейін
6 жасқа толатын балаларды да бірінші сыныпқа қабылдай береді. 31-желтоқсанның аяғы шейін осы бүкіл балалар бірінші сыныпқа қабылданады. Бұл ретте ата-ана мектепке келіп қажеті жоқ қой? Қажеті жоқ, электронды түрде. Фотосы болсын, басқа да анықтама құжаттар болсын, бәрілігін электронды нұсқа. Электрондық түрде. Оқушы ата-анасы ұстаз таңдай алады ма? Бірінші сынып оқушысы, мен балама енді осы ұстазының тәжірибесі мол еді, осы кісі сабақ берсе деген ондай таңдау жасауға мүмкіндігі бар ма? Жоқ, енді осы мектептің осы мұғалімі алса баламды деген. Ондай таңдау жасалмайды. Әрбір енді түскен өтініш тіркеледі, сондай тіркелген күндерімен сыныптарға бөлініп. Бала санына қарай сыныптарға бөлініп. Да, бала санына қарай сыныптарға бөлініп, мұғалімдерге осы сыныптарды бөліп береді. Осындай мұғалімге барам деген ондай енді мүмкіндік жоқ таңдайтын. Бақтыгүл Науқанбайқызы бүгін хабарымызға қатысып, оқу жылын тәмамдау, ұлттық бірыңғай тестілеу 9 сынып оқушыларына қатысты. Басқа да маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге көптен көп алғысымды айтам, рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Әтекенова Бақтыгүл Науқанбайқызы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.